камера мен микрофон сайманы сайлаған. Жүрген жерлері де бір қызықтар қайнаған. Әзілін ұсынып, әндерімді салған. Ел ішіндегі екеу Абылай мен Дархан. Камера мен микрофон сайманы сайлаған. Жүрген жерлері де бір қызықтар қайнаған. Әзілін ұсынып, әндерімді салған. Ел ішіндегі екеу Абылай мен Дархан. Ал сіздермен бірге болған әдеттегідей ел ішіндегі екеу Абылай мен. Бұл шығарылымдағы сюжет желісі Абылай мен Дарханның шексіз фантазиясының бір бөлігі ғана. Естіліп тұр ғой дауысы. Қарлыдан қымбатты телекөрермендер, ел ішіндегі екеу тағы да көшеге шықты. Бүгін не істейміз Абылай? Бүгін біз жаңа жыл қарсаңында қала тұрғындарынан жаңа жылға қалай дайындалатындар туралы сұраймыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Сіздің бәрі алда. Болды ма? Болды ғой. Шиш. Тіксіз жинап тастайық, әйтпесе үлгермей қаламыз, мен тоңып қаламын. Негіз бар ғой Дархан, сен жаңа жылда сиқырға сенесің бе? Сиқырға? Иә. Ой, Абылай, сен бір бала сияқты болмайтын нәрсені күн суып бара жатыр. Бұл сиқыр. Сиқыр болады да, Абылай. Уақыт аз, жүрші, тестірші. Әдеттегі түсірілім күндерінің бірі болатын. Ел ішінде жүретін біздің екеу жаңа жылдық шығарылымдарын әзірлеп, қала тұрғындарынан сауалнама алып жүрген. Сізге сыйлық аламыз. Сауат жасайсыздар. Иә. Кенет Голливуд фильмдерінде ғана кездесетін мынадай оқиға болды. Саламатсыз ба, осы жылы салат жасаймын, елканы безендіремін, мамаға көмектесемін. Мандарин жейсіз. Ал кіммен қарсы аласыз биыл жаңа жылды? Осы жылы мен жалғызбын. Жалғызбын дейсіз бе? Иә, кешіріңіз, кішкене асығызбын. Иә, түсінгендеріңіздей біздің батырлар бір аруды ұнатып қалды. Жігіттер бір-біріне дес беретін емес. Дегенмен ғажайыпқа қатты сенетін Абылай, бұл ару тек өзіне ғана бұйырса екен деп іштен тілеп тұрды. Түсірілім жайына қалып, ғашықтық сезімге бой алдырған Абылай мен Дархан бәрін ұмытты. Тіпті арадағы достыққа да сызат түскендей. Кенет Абылайдың арманы орындалды. Ал ғажайыпқа сенбейтін Дархан аң-таң. Әйтеуір бір тылсым сиқырдың бар екеніне көніп, онысына көз жеткізгендей болды. Есім Дархан болады. Жаңа жылды бірге қарсы алатын болдық қой, иә? Абылай. Кешір. Жаңа жыл ғой. Жақсы. Айтпасаң сенбейсің. Сиқыр деген нәрсе бар, бұрында да болған. Аяз ата деген нәрсе. Енді айып етпеші, Абылай сенген жоқпын. Расымен де бар екен. Құттықтаймын. Негізі былай болған. Бізді алдапты ғой. Сіндерсіндер апалы сіндерсіндер ме? Да. Телекөрермендер, мен тағы да айтам, сонда да сиқырға сеніңіздер. Бұл жаңа жыл. Ал сіздермен бірге болған ел ішіндегі екеу Абылай мен Дархан және де Бақытжан. Және Бақытжан. Иә. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын. Сау болыңыздар. Қайшықшы. Бақытжан, Бақытжан, қайсы еді? Иә, енді бәрі өз орнына келгендей. Қасқыр да тоқ, қой да аман. Ал біздің екеу дән риза.